Қазақстан ұлттық банкі теңгенің ақыш долларына шаққандағы айырбас бағамының ауытқу шегін 15 теңгеге дейін төмендетті. Бұл туралы бүгін ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов мәлімдеді. Яғни теңге бағамы осы уақытқа дейін 3 теңгеге аралығында құбылса, енді 185 теңге плюс 3 пен минус 15 теңге аралығында өзгеруі мүмкін. Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов мұндай шешім бүгін қабылданған және ертеңнен бастап күшіне енетінін айтты. Жалпы осы уақыт аралығында айырбас бағамы 183,5 теңгеден 182 теңге арасында ауытқып отырды. Және соңғы 3 аптада ол ауытқу шегінің төменгі көрсеткішіне жақын болды. Яғни 1 доллар 182 теңге көлемінде тұрақтап тұрды. Біз тиісінше теңге бұдан арыда күшеюге қауқарлы деген қорытындыға келіп, ұлттық банк теңгенің долларға шаққандағы айырбас бағамының шегін кеңейту туралы шешім қабылдады. Ақпан айында 185 теңге плюс-минус 3 теңге айырбас бағамы бекітілген болатын. Ал бүгінгі таңда теңгенің құндана түсу әлеуеті жоғары деп санаймыз. Сондықтан айырбас бағамының жоғарғы шегі өзгермейтін болады. Яғни 185 теңге плюс 3 теңге болып қалады. Ал төменгі шегі минус 15 теңгеге дейін өзгереді. Қазақстан Республикасының үкіметімен кеңескен соң, ұлттық банк басқармасы осындай шешім қабылдады.